Саламатсыздар ма білімгерлер? Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы жеке еңбек даулары. Бүгінгі сабақта қарастыратын мәселелер еңбек дауының түсінігі мен түрлері, жеке еңбек дауларының түрлері, жеке еңбек дауларының себептері. Енді білімгерлер, мен сіздерге еңбек дауының ұғымын түсіндіре кетейін. Еңбек даулары ретінде қызметкер мен жұмыс беруші арасындағы тікелей келіссөздер мен реттелмеген қолданыстағы заңдарды қолдану, жаңа еңбек жағдайларын белгілеу және еңбек жағдайларын өзгерту жөніндегі мәселелерге қатысты келіспеушіліктер тағайындалғанда еңбек даулары туындайды екен. Еңбек дауларының түрлерімен сіздерді таныстыра кетейін. Еңбек даулары екіге бөлінеді екен. Бірі жеке еңбек дауы және де ұжымдық даулар болып екіге бөлінеді екен. Бүгінгі сабақта біздің қарастыратынымыз жеке еңбек даулары. Жеке еңбек дауларының келесі түрлерге бөлінеді екен. Мен сіздерге жеке еңбек дауларымен таныстыра өтейін, білімгерлер. Жалақы мәселесіне қатысты даулар, кепілдіктер мен өтемақы мәселелеріне байланысты даулар, жұмыс уақытына байланысты даулар, басқа да жұмысқа ауысумен байланысты даулар, сонымен қатар демалыс мәселелеріне қатысты даулар, еңбекті қорғау мәселелеріне қатысты даулар, жұмыстан босату мәселесіне байланысты даулар және де еңбек тәртібі мен еңбектік жазаларға қатысты даулар. Сонымен қатар қызметкерлердің өздері келтірілген зияны үшін материалдық жауаптылығы туралы қатысты даулар болады екен. Білімгерлер, осыншама бірнеше жеке еңбек дауларының түрлері бар екен. Осы мен айтып өткен осындай дауларға байланысты жеке еңбек даулары туындайды екен. Енді біз еңбек дауының себептеріне тоқтала кетейік. Қандай жағдайда еңбек даулары туындайды екен? Біріншіден, жеке сананың қоғамдық санадан қалып қалуы, басшылардың бойынан жалдамалы қызметкерлердің құқықтары мен мүдделерін елемеуінен тағы басқа көріністерден табылады екен, білімгерлер. Яғни басшылардың өздерінің қарамағындағы жұмысшылардың, қызметкерлердің құқықтары мен олардың мүдделерін қорғамағандықтан, оларға мән бермегендіктен, елемегендіктен туындайды екен. Екіншіден, құқықтық мәдениеттің жеткіліксіз деңгейі, яғни бастықтың да, жалдамалы қызметкердің де, жұмысшының да еңбек туралы заңдарды білмеуі немесе нашар білуінен туындайды екен, білімгерлер. Білімгерлер, бүгінгі мен сіздерге сабақта түсіндіріп өттім. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет.